Hayırlı taң, таңғы хабар бағдарламасының тұрақты көрермені. Апта Instagram жаңалықтарына толы. Ендеше желіде желді ескен жаңалықтарға назар салыңыз. Шоу-бизнес жаңалықтары. Қазақтың маңдайына біткен өнер иесі, әлемдік аренада өз қолтаңбасын қалыптастырған әнші Димаш Құдайберген Азиядағы ең сымбатты жігіт атағына үміткер. Рейтинг бойынша 2-ші орында тұрған отандасымыз 1.300.571 дауыс жинаған. Бірінші орында танымал топ BTS-тің әншісі Ким Сок Джин 1.984.933 дауыс жинап жайғасқан. Аталған рейтинг қорытындысы осы айдың 30-шы жұлдызында шықпақ. Ендеше отандасымыз Димаш Құдайбергенге қолдау білдірейік. Не могу жить в разлуке. Ел, елең еткен жаңалық. Мына видеоға назар салсаңыз, әбден күлкіге қарқ болуыңыз бек мүмкін. Қала ортасында көлік артынан тоңаз қыш көтерген ер адам халықты таң қалдырды. Ел пікірі әдеттегідей екіге бөлінді. Бірақ басым көпшілігі бұл жайтты бәске балады. Ал мына қызыққа қараңыз. Мүмкін қоғамдық көліктің іші лық толы ма, әйтеуір неге екені белгісіз. Екі оқушы автобустың артына кенедей жапсып діттеген жеріне лайымсыз жетіп алды. Шу болған ұбыты, шоу болған ұбыты. Естеріңізде болса, осыдан бірнеше апта бұрын танымал әзілкеш Тұрсынбек Қабатовтың қызы туралы қауесеттер желіде желде ескенді. Оған себеп ұлттық бірыңғай тестілеу. Сол шулы жағдайдан кейін қазір халық әзілкештің қызы енді Дубайда білім алады деп Instagram желісінде талқылауды бастап кеткені қашан. Тұрсынбектің жары Мөлдір Дубайдан фото видеолар салғаны сол еді, халық ол әңгімені растай түсті. Дегенмен әркімнің өз шындығы бар. Ол туралы ақпаратты әзілкештің өзі алдағы уақытта айта жатар. Иә, құрметті көрермен, бүгінгі жаңалықтар осы. Біздің Instagram жаңалықтарынан қапы қалмау үшін күнделікті таңғы хабар бағдарламасын көріңіздер.